Барлықтарыңызға қайырлы күн! Бүгін менде тағы да распаковка чек. Ең алдымен осындай поильник, бутылочка ұлыма садикке заказ берген болатын. Качествосы өте күшті екен, түрі де өте әдемі, маған қатты ұнады. Екінші, осындай кішкентай сумочкалар садикке тағуға, бірақ сайтта бұл кішкене үлкен көрінген маған, былайша кішірақ екен размері. Ну, енді болады, бағасына жақсы. Және осындай үлкен түрін заказ берген болатын дәл сол сумканың. Өте жақсы качествосы, тігістері, барлығы жақсы, бағасына стоит. Және осындай жұқа кофточка заказ берген болатынмын көктемге тоже балабақшасына киюге. Материалы өте жұмсақ, маған қатты ұнады и түрі де әдемі. Және осындай көктемге киетін жұқа джинсы заказ бердім, тоже качествосы жақсы, бағасына стоит.